Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін міне Алматының Алатаудың бөктерінде Тұңғыш президент паркіндеміз. Мына келген сәтімізді жай өткізбей, сіздерге кішігірім ақпараттар бөлісуді жөн көріп отырмын. Мына жердегі қазіргі бәріміздің ауламызда, ауылдағы немесе өзіміздің жеке үйіміздегі ауылымызда немесе қалада болса, үйдің алдындағы алаңда міндетті түрде ағаштар бар, бәрімізде кездеседі. Сол жерде кездесетін қателіктерді айтып өтетін болсақ, үлкен қателіктердің тізімін айтып жерсек, кішкене визуалды түрде. Мына ағаштан бастайық онда. Сұрақтарыңыз болатын болса, комментарияға жазыңыздар. Мына жердегі ең алғашқы қателікті айтатын болсақ, дұрыс айырылмаған, мына жер бұтақ дұрыс кетпеген. На жерде көрдіңіздер ма, ана қабығы қысылып жатыр, зашемеление коры деп айтады оны. Ертең мынау біріншіден мына бұтағы дұрыс структурасы, құрылысы дұрыс емес. Мынаны негізі кішкентай кезінен кесіп алып тастау керек еді негізі. Өйткені өте төмен орналасқан мынау. Одан кейін сосын бұрышы, шығу бұрышы бұтақтың өте дұрыс емес мынау. Мынау ертең үлкейген кезде міндетті түрде құлайтын болады мынау. Нәрде өйткені көріңіздер, мына жерге зашемеление қысылып жатыр, мына жер ертең ылғал тұрады, мына жер шірейді, сосын мына жерге міндетті түрде көбінесе рак аурулары түседі. Сосын мына былай қарап жел тұрса, кішкене күш түсетін болса, өйткені мына жер сосын бұның ішінде құрылысы да мынау бір біріне қарап бірікпеген, бұл тек қана екі ағашты бір біріне бүйтіп жабыстырып қоя салған сияқты. Ертең де ашылуға дайын тұрады. Бұл үлкен бір қателіктердің бірі. Яғни сізде болатын болса, кішкентай кезінен мынаны алып тастаған абзал. Сосын мына жерде жүргізілген кесулері кішкене дұрыс емес мына жерде. Сосын көп жағдайда қазір келіспейтін екі жағдай бар. Мысалы мынау міндетті түрде нені кескен екі нәрсені жағу, мысалы мына жер краска жаққан немесе майлы нәрсені жағады, бір садовый барды жағады қолдан жасап, иә, парафиннен. Бірақ оған да қатысты неше түрлі пікірлер бар. Яғни біреулер дұрыс дейді, қазір көп жағдайда көп дұрыс емес деп айтады мына нәрсені. Сосын мына жерде үлкен қателік, мына жерде үш басты, үшеуі бір біріне өте қатты бәсекелес болып тұр, әсіресе мына екеуі. Яғни бұл жердегі негізі үш басты кездесетін болса, негізгі әдіс бойынша ортасындағыны алып тастайды көбінесе. Негізі біреуін алып тастайсыз, екіншісін қысқартасыз, үшіншісін мүмкіндік бересіз. Біріншісін түбінен, екіншісін кішкене бойын қысқартасыз. Бойын қысқартқан екеуі ол жуандамайтын болады, сосын үшіншісіне сіз негізгінен беретін боласыз, биіктейтін. Сосын тағы да бір қателік түсініктің бірі, мынау кішкентай кезде мына жерде тұрған кезде елдер адамдар ойлауы мүмкін, ертең өскен кезде бұл ағашын бірге мына жаққа көтеріледі деп. Ол дұрыс емес. Бұтақ қай жерден шықты, мысалы мынау мына осы жерден қалады. Егер 10 жылдан кейін келсеңіз, осы жуан болып бұтаққа осы жерде қала беретін болады. Одан кейінгі мына түбінен шығатын атпа анау өскіндер, бұл да негізі ағашта бір кішкене бір қателік бар екен, бір басында бір мәселе бар екен, проблема бар екен білдіреді. Не бұның тамыр жүйесінде қиын болып жатыр, не болмаса бұның сумен мәселесі бар, не болмаса қоректік элементтермен мәселесі бар, немесе оны кескен кезде өте көп мөлшерде кесіп жіберген бұтақтарын. Соның себептен мынандай атпа осындай бұтақтар, өскіндер шыға бастайды. Ал бұл бір жағынан бұны көшет алуға болады, бұдағы көшет алуға, бірақ бұлардың мәселесі бұл өскен кезде ағаш негізгі күшті осында беретін болады. Ағаштың бойы дұрыс өспейтін болады, өнім кішкене аз, өнім беруге асықпайтын болады. Одан кейін егер де ауладамыз алма жеміс көшеттері болатын болса, сол үшін мүмкіндік болатын болса, мынандайлар кездесетін болса, яғни сіз мәселені шешіп алуыңыз керек. Суарумен дұрыс болу керек, немесе қоректенумен, не сіз обрезка немесе кесуді дұрыс істемедіңіз, немесе тамырында бір мәселелер болды, тамырлар өліп жатыр. Сол үшін бұл өсімдік негізі, бұл да тірі жан болғандықтан бұл өзіне кішкене сақтау мақсатында осындай нәрселерді атып шығаратын болады. Одан кейін бұл жеміс болатын болса, оның өніміне де дәміне де әсерін береді. Мүмкін болатын болса, түбіне мындай қиып тастағаныңыз дұрыс, және оның мәселеңіз шешкеніңіз дұрыс, қандай проблема болып жатқанын негізі мәселе. Мынау да міне мына жер жаңа айттық, міне
қысылып жатыр қазір тамырлары бүйтіп кеп. Мына жерің қазір айырылып кетуге дайын. Қалада көп ағаштарды негізі. Қалада құлап жататын ағаштарды негізі содан болады негізі қалада. Сол үшін егер уақытында дұрыс қарайтын болсаңыз, дұрысында кесу дұрыс жұмыс жасайтын болсаңыз, құрылысын дұрыс қадағалайтын болсаңыз, ұзақ уақытқа жақсы ағаштарды өсіруге болады. Мына жерде міне көрдіңіз бе, мына жерде екеу, мынау да дұрыс емес, бір-біріне бәсекелесіп, мынау сосын мынау да шеті ыңғайсыз болып тұр. Негізі мейлінше былай 45 градуста болатын болса сол әдемі негізі. Сосын мына жерде міне негізгі бұтақты алдында кесіп тастаған, ол да кескен дұрыс емес, кесетін кезде түбінен кесу керек негізі, кесетін болсаңыз бұтақты. Бірақ мынаны кескен дұрыс емес, өйткені мына негізгі бұтақ кесіп жібергендіктен жанама бұтақтары өсіп кеткен, мына жер қалып кеткен. Ал мына жердің қалған екен, мұндай қалдыратын болсаңыз, бұл негізі шірейді. Төбіне шірік төменнен қарап түсе беретін болады. Яғни бұл ертең ауру болады, рак аурумен аура болады. Ал мына ағашқа келетін болсақ, мына ағашқа несі жақсы? Көрдіңіздер қалай мұны? Сосын мүмкіндік болатын болса, мына жерде ертең мәселені қарап жүру керек. Мынандай мәселе болатын болса. Біреуін негізгіге қалдыру керек. Негізгі бұтаққа. Ал келесі ағашқа. Келейік. Мына жерде жаңа көрдіңіздер міне. Мына жерде міне мына дұрыс кесілмеген мынау. Дұрыс араланбаған, дұрыс кесілмеген. Мынау да солай көрдіңіз. Бұны кадит деп айтады. Алекс Шиго деген американдық ғалымның соңғы 70 жылда өмір сүрген. Сол кісінің ұзақ жылдар бойы зерттеуінде ол кісі дәлелдеген. Яғни бір жерін зақымдалатын болса ағаштың. Ол одан төмен қарап оның өзінің бөлігінен бас тартады, яғни ауру зиянкес кіргізбес үшін. Мына жерде кесілді. Мына жер кесілді ма мысалы, кесілгеннен кейін оның төмен жағына дейін бұл өзі бас тартатынадан. Сосын бұл жері шірей бастайтын болады. Бұл бөлігінен бас тартады, яғни бұл зиянкес кіргізбес үшін. Міне мына жерде де кесілген екен міне. Жаңа бұл да дұрыс емес. Көбінесе бұлар негізі водяные побеги дейді, немесе волочки деп айтады. Бұлар көбінесе ағаштың ішінде де өсіп кететін болады, бұтақтарында тіке-тіке болып. Ол не үшін өшеді деген кезде, көбінесе ағаштарды көбінесе көп қырқып тастасаңыз. Ағашқа қоректенуіне, қорек дегеніміз тамырдан емес, жапырақтан келеді. Жапырақта түзілген фотосинтез процесінде түзілген органикалық заттар, ол қоректендіру болса, негізі қорек болса болып саналады. Ал егер көп кескен кезде, жапырақ азайған кезде, ол тірі ағза болғандықтан ағаш оның орнын толтырғысы келеді, тездетіп, тез бұтақ шығаратын болады оған. Және ол сонымен оны қоректендіру, яғни күннің енесінің ассимиляциялық аппараттарын толықтырғысы келеді. Ол содан пайда болады көбінесе. Мына жерде де ол кездескен, мына жерде де дұрыс емес, қараңыздар сосын мына обрезка дұрыс емес көрдіңіз. Жаңа мен айтқандай, жаңа кадит деп айтады ғой. Кадит дегеніміз өзінің несіндегі бойындағы шірікті кіргізбеу үшін белгілі бөлігінен бас тарту ғой. Былайдан қысқа түсінік тілмен айтқанда. Мына да көрдіңіз, мына жерін кесілген. Ал мына жаққа дейін ол бас тартқан өзінен. Мына жерін кесілген. Мына жерге дейін бас тартады өсімдік, ағаш. Өйткені ол жерден қауіпті аймақ деп есептейді, оны төмен қарап түсіріп жібереді. Яғни ол жер шірейтін болады. Ол дұрыс кесілмеген. Сосын мына жерде міне өзінің ағаш өзін өзі тастайды. Қараңыздар қалай тастайды, қай жерін тастайды. Мынау оны ағашта негізгі өзі керек емес кезде бұтағын ана өзі бас тарта бастайды, сол кезде қорап қалатын. Мұндайларды мейлінше мұндайды кесіп тастаған дұрыс, өйткені мына жерден аурулар жиналады. Сосын бұларды кесіп тастаған абзал. Ал келесі ағашқа өтейік. Мына жерде де дұрыс кесіп жұмыстары ұйымдастырылмаған. Мына жерде қараңыздар, қандай үлкен қателіктер. Қазір мен сіздерге қазір көрейік, дұрыс кесілген жер қалай жазылу керектігін көрсететін боламыз. Мынау жерде дұрыс емес міне. Мына жерде міне қабықтар қысылып жатыр. Ертең бұл жерден рак аурулар пайда болады. Сосын мынау да міне қараңыздар, екеуі арасы ашық, бұл бірақ бір тамырдан шығып тұр. Бірақ ертең бұлар жуандаған кезде мына екеуі бір бірін қысатын болады. Ол да дұрыс емес болады. Қазір мен сіздерге дұрыс кесілген міне алдымызда бар екен. Қазір соны көрсетемін.
міне дұрыс кесілген кезде өсімдік негізі өсімдік ешқашан жарасын өзінің бойындағы жаза алмайды негізі. Тек қана оның сыртын негізгі жаңа қабықпен камбиден өсіп шығатын. Соның бетін жауып тастайтын болады былай. Мынау қазір дұрыс өсіп келе жатыр міне. Дұрыс өсіп келе жатқан мынау домалақ болып жабылу керек. Міне былай. Мына жерде дұрыс жабылып жатыр. Мынау былай кеспеген дұрыс, былай кеспеген дұрыс, былай кеспеген дұрыс. Мына жерде міне үш басты. Оу, алдарыңызда қазір көрсетейік. Мынау да міне астында өсіп тұрған, яғни мұның бір мәселесі бар. Бұның да мәселесін шешу керек, жаңағы атпапты өскіндерді кесу керек. Негізгі мәселесін шешу керек. Алдағы көрейік. Міне мынада да сол. Яғни мынаның тамырында не бір жерінде қабығында бір жерінде проблемасы бар. Сол үшін мынандай жайдан жай шықпайды мынандай. Отпрыски деп айтады ғой. Водяные побеги давайте откиди. Волчки дейді. Сосын мына қабығына қарасаңыз көбінесе мынау қабығында мынау ступенчатый рак деген бар. Рактың түрлері көп, 2-3 түрі бар. Соның собен де ауырады көбінесе. Мына көбінесе мынау күн сөзін жақтан мен ойлаймын, мына күннен болған деп. Сол үшін мынандай кезде ақтау жұмыстарын жүргізген дұрыс. Күздігіні және көктемде күзде ақтайсыз. Ерте кейін күн шыққан кезде қысты күні мысалы сол кезде күн түскен кезде мына қабығы ылғалданып тұрады сол кезде мына қабығын шірітпейтін болады күйдірмейтін өлтірмейтін болады ақ болған соң қайтарады сосын көктемде де қолданған дұрыс сосын так мына жерде де міне мынаны қазір нақтырақ айта аламыз өйткені мына жерде көп кеш жіберген содан кейін өсімдік ассимиляциялық аппарат керек оған өсуге сосын былай өс мыналарды атып атып өсірген өзі яғни өзінің орнын толтырғысы келеді әрі қарап өмір сүргісі келеді бұларды сол үшін мынаны шығарған міне бұл енді тамырдан басталатын деп айта алмаймыз бұл өте көп кесіп жібергендіктен осындай мыналар шыққан өсіп жүр көбінесе бұны анау полардинг дегенде бір тәсіл бар ағаш кесудегі сол кезде пайдаланады бұндай бұтақта бірақ бұны тамырдан емес бұтақтан шығатындарына пайдаланады бұл тәсілді мына жерде міне дұрыс кесілмеген мына жер қандай оралып мынау дұрыс құрылыс қалыптастырылмаған мына жерде нақ солай мәселе бұл мәселенің бәрін реттеуге болады негізгі кесетін кезде мүмкіндік болса 5 сантиметрден үлкенін кесуге болмайды диаметрін 5 сантиметр үлкен ба оған жеткізбеу керек оған жете ма ол үлкен жазылуы қиын болады жазылған оның сыртын қаптау қиын болады міне мына жерде көріңіздер дұрыс кеспеген міне дұрыс кесілмегендіктен мына қандай бөлігінен бас тартқан бірақ мыналар оны өлгеннен кейін екі сыртынан жауып келе жатыр көріңіздер мынау келер жылы мындай жабады былай жабылады тағы бір 5-6 жылда мынау өзінің аузын жауып тастайды жаңа қабықтармен бұл өсімдік бұл сыртынан бүйтіп қайтып қабық өсіп кете алмайды мынаған өсімдік бұда орын біздің теріміз сияқты адам тері сияқты орнына тері өсіп шықпайды тек қана басқа бөліктен келген қабықтар бетін жабатын болады мынау дұрыс кесілмегеннен түбінен кесілу керек бұл біріншіден дұрыс кесілді деп айта алмаймыз өйткені мынау екі жақ мынау негізгі нені кесіп тастаған бұтақты жоғары кететін мына жерде қарасаңыздар міне мына жерде не істеп қойған біреу біреуді сиқырлаған біресе міне мына жерде міне мынау дұрыс емес деп айтуға болады сосын күн тарапынан түскен көрдіңіз жарылулар бұл күннің яғни бұны міндетті түрде ақтау керек мұндай нәрселерді мынау да міне екеу болып тұр мынау да дұрыс емес болып кеткен бұл ағаштар егерде ағаштарда бұл тірі жағаза болғандықтан бұл оңайлықпен өле қоймайды бұларда өмірін жалғастыруға тырысатын болады бірақ ұзақ өмір сүрмейді сол үшін біз оны ұзақ өмір сүруін қаласақ және қауіпсіз болуын қалайтын болсақ міндетті түрде кішкентай кезінен бастап тәлімбақтан питомниктің кезінен басталған іс шараларды ары қарап дұрыс жалғастыруымыз керек міне мынау жазылып жатыр мына жерде жаңағыдай айтқандай анау
кесілген жерін бояу, сырлау, ол да бір қазіргі таңда бір талқыланатын тақырып. Ол біреулер қолдайды, көбісі қолдамайды оны, өйткені ол ағаштың өзінің табиғи қорғаншық тәсілі бар дейді. Егер бірақ үлкен болатын болса, кесімді мына қараңыздар, мына жерде сантих қанша, мына жерде мына. Міне, мынандай кесулер жүргізбеген абзал негізі. Бұл жердің негізі кіріп кетуі өте ықтималды, өте жоғары жаңағы инфекциялық аурулардың. Кішігірім кішігірім ақпараттың бөлісі осылай. Жаңында бір қайталап өтейік, тағы да сосын мынау бұтақ ешқашан мына жаққа өспейді, кейін өскен кезде мына жаққа бұл осы орында қалады, тек қана жуандайтын болады. Міне жазылған жаңа көрсеттім ғой сіздерге, міне артында ана жерде біреу өлген, сосын сыртын жауып жатыр, көріңіз бе, тағы бір екі жыл қалды, мына өзін жауып тастайды, өлі өлі қабатын. Сосын тағы да бір мәселе бар, кескен кезде мысалы мына жерін кесілген, міне кескен кезде бір жер жарақаттанса, бір жер кессеңіз тірі аға тірі қабатына демек тазалап щеткамен сосын барып не жағу деген бар, жаңағыдай садовый варды ма, жаңағы краскілерді, сырлар, бояулар. Ол дұрыс емес, өйткені ағаш бір жер жарақаттанғанда оның жарақатының ар жағынан бір қабат қалыптастырады, яғни ауруды өткізбейтін бір қабат. Егер оны бір тазалайтын болсақ, оған дейін біз щеткамен бірісемен ол қабат тереңдей түседі ары қарап, яғни біз біраз бөлігінен айырылып қаламыз тағы да ағаштың. Мына жерде де сол, мына қараңыздар, дұрыс кесілмеген. Былай қарасаңыздар өте көп, былай бір қараңға ағаштар керемет өсіп тұр, әдемі, бірақ та бір былай немен агрономның көзімен, бағбанның көзімен қарайтын болсаңыздар, мына жерде біраз қателіктер бар екен өз көзіміз жетті. Бұның бәрін несін айтып жатырмын, сіздерде осындай мәселелер болатын болса, кішкентай кезінен дұрыстап қараңыздар, дұрыстап ағаштарымыз ұзақ, және біздің балаларымыз емес, немерелерімізге дейін, шөберелерімізге дейін дұрыс көлеңкесінде отырып жемесін жесін, немесе көлеңкесінде отырып кішкене демалсын десек дұрыс қарауымызды талап етеді екен, өйткені бұлар да тірі ағзалар. Егер де сұрақтар болатын болса, ұсыныстар, тілектер, пікірлер, қалдырамыз комментарий, жауап беруге дайынбыз.